Сәлем достар, сіздер мен BI академик және мен Құрманжан Тасқын. Өткен сабақта біз диагоналдық бағдарлама және калькулятор жасауды үйрендік. Осы сабақта біз шарттарды үйренетін боламыз. Шарт дегеніміз жалпы программаның ішінде шарт қоямыз. Шарттар орындалса белгілі бір іс-әрекеттер істейміз, болмаса басқа бір іс-әрекеттер істейміз. Шарттар программада өмірде де көп қолданады. Мысал ретінде өмірде адамдар шөлдесе су ішеді, немесе су ішпейді. Яғни белгілі бір іс-әрекет істеу керек болса істейді, болмаса басқа бір іс-әрекет істейді деген сөз. Ал программада мысал ретінде көрсек, яғни екі санның үлкендігін анықтайтын программа жазып көрейік. Яғни екі айнымалы ашамыз. А тең 3, Б тең 2 деген. Яғни егерде А Б-дан үлкен болса, яғни шарт қоямыз. Қос нүкте кетеді. Қос нүктеде интер басқан соң бірден шегініс жасайды. Яғни бұл шегіністі бұзуға болмайды. Бұл шарттың яғни әрекеттері болып табылады. Яғни принт экранға шығарамыз. Амен. Немесе else қос нүкте принт P мәнді шығарамыз екранға. Шарп қойық. 3 дейді. Яғни А Б-дан үлкен, 3 үлкен. Ал егер екеуін орнын ауыстырып көрсек, 3 пен 2-ні орнын ауыстырып көрсек, тағы 3 дейді. Ал мынандай болса, егер екеуі де тең болса, яғни бұл жерде тағы шарт қоямыз. Яғни elif. Яғни тең болып қалған жағдайда А Б-ға тең. Яғни екі теңдік жасаймыз. А Б-ға тең, қос нүкте print, яғни тең деген. Яғни орындап көрейік. Тең. Яғни орындалды. Ал келесіде бізде енді ақиқат және жалған туралы айта кететін болсақ, яғни бұл жерде А Б-ға тең. Яғни А Б-ға тең бұл ақиқат деген сөз. Яғни ағылшын тілде оны true дейді. True немесе жалған. And false. Яғни бұған бірнеше мысал ретінде көретін болсақ, мысалы 5 2-ден үлкен. Яғни ол ақиқат деген сөз, true. Ал егер 5 2-ден кіші болса ше, false. Яғни жалған. Яғни 5 2-ден үлкен болу керек. Яғни 5 егер 5 үлкен немесе тең 2-ден болса, true екен ол. Ал немесе 5 тең 5-ке. True. Егер 5 тең 2 болса, false. Яғни жалған деген сөз. Ал тағы біреу бар. Яғни 5 тең емес 2-ге деген. Тең емес 2-ге true. Яғни леп белгісі тең, яғни тең емес деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл дұрыс екен. 5-ке. False. Яғни дұрыс емес, яғни 5-ке тең деген сөз ол. Ал енді келесіде біз күрделі логикалық операциялар бар. Соларды орындап көрейік. Мысалға, бір if-тің ішінде бір немесе бірнеше шарт болуы мүмкін. Мысалға, есептер шығарып көрейік. Яғни 3 адамның жасын енгізіп, арасындағы ең үлкен жасты шығаруымыз керек. Алдымен ол үшін 3 айнымалы ашуымыз керек. Яғни А тең int, яғни бүтін сан енгізу керек. Int, жақшы. Input. Бірінші мысал сұлтан дейік. Сұлтан жасы. Б-ға, Б тең. Int, input. Айдос дейік. Айдос. Айдостың жасы. С-ға. Int. Жақшы, input. Бұл жерге яғни менің жасын дейін.
Яғни бұл жерде шарт қоюымыз керек. Яғни егерде деп. If адан үлкен, яғни бұл жерде ең үлкен яғни сұлтанды алатын болсақ, А үлкен Б'дан және А үлкен S'дан. Бұл жерде ескеру керек, яғни А үлкен Б'дан немесе үлкен S'дан деп жазуға болмайды. Яғни арасында and қосылады. Өшіріп тастайын. Яғни қос нүкте print. Бұл жерде яғни сұлтан дейміз. Сұлтан деп қояйық. Келесіден Elif. Elif B адан үлкен. Немесе and және дегенде B S'дан үлкен. Қос нүктені ұмытпаймыз. Print айдос дейміз. Elif. Elif яғни С. S'дан үлкен және С Б'дан үлкен. Қос нүктені ұмытпаймыз. Print. Яғни мен. Яғни шығарып көрейік енді. Сұлтанның жасын 45 дейік. 12 дейік. 23 дейік. Сұлтан деп шығарды. Яғни дұрыс деген сөз. Ал енді келесіде біз осы үйренген шарт арқылы ойын жасап көрейік. Яғни компьютер 1-ден 10 аралығында сан жасырсын, біз соны тауып көрейік. Яғни дұрыс тапсаң жарайсың, немесе таппадың деп шығару керек. Ол үшін бізге ең алдымен рандоммен танысайық. Яғни рандом деген белгілі бір диапазон аралығында кез келген санды цифрды тауып береді. Оны қосу үшін алдымен импорт жасау керек. Яғни импорт рандом. Яғни A тең рандом рандет деген бар. Яғни бұл жерде 1-ден 10 аралығында болу керек бізде. Келесіде яғни өзіміз сан енгіземіз. Number тең int яғни бүтін сан. Жақшаның ішіне input сан енгізіңіз. Сан енгіз деп қойын. Print яғни компьютердің санын экранға шығарайық. Қосып көрейік. Мысалға мен 5 деп көрейін. Негізі 4 екен. Ал бізге анарақ жазайық. Яғни бұл компьютердікі дейік. Яғни компьютердің енгізген санын бұл біз енгізетін сан. Келесіде егерде, яғни шарт қоямыз. Егерде компьютердің шығарған саны біз енгізген санға тура келетін болса, қос нүкте, яғни print жарайсың деп шығару керек. Немесе сіз жеңдіңіз деп. You win деп, яғни сіз жеңдіңіз. Ал немесе print сіз жеңілдіңіз деп. Шығарып көрейік. Бес деп көрейін. Яғни жеңілдім, бұл компьютердің енгізген санына сәйкес келмеді. Яғни компьютер қай санды шығарған, біз соны экранға шығарып көрейік. Яғни жеңілген жерден өтір комп деп. Яғни компьютердің санын шығарамыз. Мысалға 7 деп көрейін. Яғни компьютер 4 деген санды шығарған маған. Тағы көрейін. 4 деп көрейін мен.
яғни дұрыс таптым. You win. Яғни мен жеңдім деген сөз. Жалпы осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгін яғни if else шарттарын үйрендік. Ал келесіде while циклін өтетін боламыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.